Ал Якутиядағы орман өрті елді мекендерге жетіп, мұнай базасына қауіп төндіре бастады. Ковяевский ауданы басшысының айтуынша, жалынның қаралтын қоймасына жетуіне небәрі 1,5 шақырым қалған. Осыған байланысты республиканың жедел әрекет ету штабы аймаққа Ил-76 ұшағын жіберетін болды. Қазір табиғи апат аймағында 80 маман өртпен күресіп жатыр. Бұдан бөлек ондағы техника бар. Ал айта кетейік, Якутиядағы 160-қа жуық өрт ошағы тіркелген. Өткен тәулікте оның 14-і сөндірілген.